Қайырлы таң көрермен, эфирде ас болсын айдары. Сіздермен бірге мен Абылайхан Таймас. Бүгінгі келіп жеткен мереке құтты болсын. Сіздермен осындай табиғат аясында таңға ас дайындайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бізге керекті қоспалар. Сұлы, бал, және де апельсин шырыны, тауық еті, жұмыртқа, ірімшік, және де болгар бұрышы, және шұжық. Ең алдымен біз ботқа дайындайтын боламыз сұлудан. Ол үшін біз бірінші сүтті құямыз. Қайнаған сүтке сұлыны салатын боламыз. Осы қайнап жатқан кезінде тұз салатын боламыз. Қайнап жатқан ботқамызға қантты ең соңында салатын боламыз. Айтқанда оның түбі жабысып қалуы мүмкін. Сондықтан дайын болған кезде саламыз. Мінекей біздің ботқамыз дайын болды. Енді біз шұжықтарды жұмыртқамен қуыратын боламыз. Осылай шұжығымызды аударып аламыз екінші бетіне. Осылайша біздің таңғы асымыз дайын. Апельсин шырыны, сұлы ботқасы, және де шұжықпен жұмыртқа ірімшік араласқан таңғы асымыз дайын. Ас болсын, сіздермен бірге болған мен шеф Абылайхан. Келесі эфирде кездескенше.